Облыс әкімі Айдарбек Сапаров жеке қабылдау өткізіп, тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Өңір басшысының қабылдауына келгендер жеке мәселелерін айтып, сауалдарын жолдады. Айдарбек Сейпілұлы әр мәселенің назарда болатынын айтты. Бұл туралы әріптесім Нұрбол Балғабеков толықтырсын. Әкім ең бірінші болып Альбина Кудырованы қабылдады. Петропавл тұрғыны келешекте Береке ықшамауданында 200 орынға шақталған балабақша құрылысын бастауды жоспарлап отыр. Бүгінде ол жер учаскесін сатып алып, өз жобасын облыстық білім және қаржы басқармасының өкілдеріне де таныстырыпты. Олар жобаның тым қымбат екенін айтты. Сондықтан оны мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде жүзеге асырғым келеді. Жалпы бүгінде мен шағын орталықтың жетекшісі болып еңбек етемін. Жеке инвесторларым да бар. Облыстық қаржы басқармасындағылардың сөзіне қарағанда, бұл жоба мемлекет үшін тиімсіз. Балабақша құрылысын жүргізуге шамамен 1 миллиард теңгеден астам қаржы қажет. Біз бұл жобаны зерттеп шықтық. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында салым-сату олығымен өңір қазынасынан қаржыландырылады. Ал ол бюджет үшін тым қымбатқа шықпақ. Сондықтан біз аталған жобаны қайта қарап шығып, белгілі бір шығынды өз мойындарына алу бойынша ұсыныс тастады. Облыс әкімі Айдарбек Сапаров та бұл жобаны қайта қарап шығу керек деп санайды. Осыған байланысты сала мамандарына тапсырма берді. Жобаны тағы бір мәрте қарап шығыңыздар. Балабақша мемлекеттік жекешелік әріптестік негізінде салынатын болса, мемлекет аталған нысанды алдағы 7 жылда сатып алуы қажет. Егер бұл тиімді болса, жұмысты бастау керек. Ал бюджетке шығын әкелсе, нақты жауап беру қажет. Келесі болып облыс әкімінің қабылдауына Мамлют ауданының тұрғыны Закир Лиров келді. Ол осыдан бірнеше жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша Жамбыл облысынан қоныс аударған. Бүгіндері қара өсірумен айналысады. У нас поголовье на сегодня 63. Бүгінде 63 бас ірі қарамыз бар. Алда оны 100-ге дейін жеткізу жоспарда тұр. Алайда жем шөппен қамтамасыз ету мәселесі өткір. Солтүстікке қоныс аударған кезде бізге жер беріледі деп уәде берілген еді, бірақ ол орындалмады. Шөп шабайық десек мүмкіндік жоқ. Әрбір жерде өз иесі бар. Бізге шабындық жер берілсе дейміз, өзіміз еңбек етіп жұмыс істейтін едік. Әкімнің жеке қабылдауына Мамлют ауданының әкімі Владислав Лукин қашықтан қатысты. Оның сөзіне қарағанда алдағы уақытта жер учаскелерін беру бойынша конкурс өтеді. Оған аудан тұрғыны Закир Лиров те қатысты. Өңір жетекшісі Айдарбек Сапаров бүгін көтерілген әр мәселенің назарда болатынын жеткізді. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.